Как вы? Пока у нас микрофон. Ничего. Пока включен, надо поговорить. Уже отключили. Ладно, давайте, успехов, удачи. Эльмар, Бәрі сәлем. бұйырса. Жаным. Эльмар, сәлем. Сәлем, апа. Сәлем. Марғұлан, балапан. Балам. Марғұлан. Қап. Выключили. Окей, айта беріңіз, оларға естіледі. Айта беріңіз. А, естіле ма? Сізді естіп тұр, айта беріңіз, апай, айта беріңіз. Жаңа балапаным айтайын дегенім ғой. Бәрі жақсы болады, құлыным. Сенімен сенеміз, Аллаға тапсырдым жарығым. Бір Алланың қолында бәрі. Бұйырса, апа. Бұйырса. Иә. Мықтысың Иншалла ғой, деп қояйын. құлыным. Сендей мықты балам менде жоқ, сен керемет. Білесің қандай сен, просто мақтан тұтамын да сенімен. Мына отырғаның да маған мақтан. Жыласам да мен мақтанамын. Осындай ұлым барына Аллаға Апай, жыламаңыз. Апай, қойыңыз, жыламасаңызшы. Кімнің алдында жылап тұрсыз? Мыналардың алдында жылап тұрсыз. Қазақ үшін Жыламаңыз, жыламаңыз, жыламаңыз. Жыламаңыз. Бұлар жылайтын адам емес бұлардың алдында. Көбі сыйсыздар да бар ішінде. Оңбағандар Ана ғой. қатты сағынғаннан жылағаным ғой, әйтпесе мен ешқандай балам Бәрі жақсы болады, иншалла, жыламаңыз.